Жаңалықтарымыз ары қарай жалғастырайық. 1 миллиард теңге соңғы 2 жылда Маңғыстау облысының тұрғындары қаржы пирамидаларына осыншама қаржы құйған. Ал алаяқтық әрекетін ұйымдастыру бойынша 9 қылмыстық іс қозғалып отыр. Күдіктілер азаматтарды Қытай медицинасына қаржы құюға үгіттеп, күнделікті 2%-ке дейін пайда түсіретінін айтып сендірген. Тағы біреулері әлеуметтік желі арқылы оңай ақша табуды үйретемін деп, адамдарды қомақты қаражат салуға шақырған. Айта кетсек, 2023 жылы еліміздің қаржы мониторинг агенттігі АФМ инсайдер атты телеграм-ботын іске қостым. Оған тіркелген азамат өз қаржысын салғысы келетін компанияның заңды тіркеуде бар жоғын тексере алады. Тұтыну кооперативтері бізде танылған, уже қаржылық пирамида үкім шыққан. Екінші деңгейлі банктер қазір үй алуға 15-20% пен беріп жатса үй алуға. Ал бұлар барады да, қаржылық пирамиданың құрушылары. Одан төмендетіп көрсетіп, адамдарды өзіне баурап алады. 2023 жылға кибернадзор жүйесі арқылы осындай күдік келтіретін қаржы пирамидасы бар, белгісі бар сайттардың 4000-ға жуығы бұғатталды. Сондай осы жүйе арқылы тағы да осындай 52 000 парақшалар жабылған.